Армысыздар, эфирде Саптыз әскери патриоттық бағдарламасы. Біз бүгін Көкшетау техникалық институтының тыныс-тіршілігімен жалпы аяқ алысымен танысатын боламыз. Сонымен назарларыңыз бізде болсын. Бүгінгі бағдарламамызда көретіндеріңіз. Көкшетау техникалық институты 1997 жылдан бастап кәсіби мамандар даярлайды. Ал негізі 1973 жылы қаланды. Еліміздегі азаматтық қорғаныс министрлігіне құтқарушы дайындайтын жалғыз кәсіпорны бүгінге дейін 4000-нан астам маманды даярлап шығарды. Қазірдің өзінде 500 курсант күндізгі бөлімде білім алып жатыр. Ал сырттай оқу бөлімінде төтенше жағдай саласының қызметкерлері өз біліктіліктерін шыңдайды. Курсанттардың білім алуы үшін мемлекет тарапынан қолайлы жағдай да жасалып келеді. Көкшетау техникалық институты республикамыздағы азаматтық қорғаныс саласындағы мамандар даярлайтын жалғыз ғана оқу орны. Қазіргі таңда институтта 500-ден астам курсант оқиды күндізгі оқу факультетінде. Үш мамандық бойынша: ол өрт қауіпсіздігі, азаматтық қорғаныстық командалық тактикалық күштері және төтенше жағдайларда қорғау. Жыл сайын институттан шамамен 100-ден астам түлек шығарылады. Олар республикамыздың барлық аймақтарына, осы төтенше жағдайлар департаменттеріне барады, жұмысқа орналасады, қызмет атқарады. Мұндағы курсанттар әскери саланың сарбаздары іспетті. Олар бір жыл емес 4 жыл білімдерін шыңдайтын болады. Мұнда кез келген төтенше жағдайға төтеп беретін түрлі тәсілдерді үйренеді. Бір сөзбен айтсақ, уақыттарын тиімді әрекетке пайдаланады. Біздің институтымызда негізгі бағытымыз ол өрт сөндірушілерді, құтқарушыларды дайындау. Сондықтан сабақтардың көбі соған байланысты. Төтенше жағдайларды қалай алдын алу керек төтенше жағдайлардың, және қалай жою керек әр түрлі төтенше жағдайлар. Спорттық шаралар. Институттың құрама командалары бар, әр түрлі спорт түрлерінен. Ол өрт құтқару спорт негізінде, және басқа да спорт түрлері. Көкшетау техникалық институтының материалдық-техникалық базасы заман талабына сай. Арнайы аудиториялар және зертханалар, мультимедиалық және лингафон кабинеті, химия және физика зертханасы, жүргізушілер дайындау үшін тренажерлермен жабдықталған сынып бөлмесі, оқу өрт сөндіру бөлімі. Дәл осында үйренген теориялық білімдерін практикамен сабақтастырады. Бұл жерде Көкшетау техникалық институтының бірінші курс курсанттары өздерінің білімдерін бағамдап шыңдауда, яғни бұл жерде орыс тілінде оқытылатын сыныптар арасында қазақ тілінен емтихан тапсырып жатыр, дегенмен өздерінің толық білімдерін көрсетуде. Бізде мынау лингафон кабинеті болып саналады. Осында бізде көбінесе басқа ұлт өкілдері, және біз айтамыз ғой, бастауыш буын деп, сол балаларға білім беріледі жыл бойы. Енді қазіргі таңда міне сессия өтіп жатыр. Енді балалардың жалпы білімдері жақсы, жақсы дайындықпен келген. Көптеген мысалы тақырыптарды, көптеген мектепте енді оқыған өз білімдерін бәрін жақсы көрсетіп өтті. Ал мына кабинетте курсанттар газ түтінінен қорғану сабағын үйренеді. Яғни өрт жағдайында немесе ағзаға зиянды болған төтенше оқиға кезінде қажетті құралдарды пайдалану тәсілдерін үйренеді. Работа дозвуковой сигнала. То есть, если работа дозвуковой сигнализатор срабатывает, значит уже надо выходить. Құрметті көрермендер, бұл жалпы қолымда ұстап тұрған панорамалық маска, яғни тыныс салу аппараты драйгер болып есептеледі. Яғни менің бұл артындағы жалпы 10 килограмм 600 граммдай өзінің салмағы бар екен, ал мынаның әрқайсының салмағы 500 граммдай. Яғни бұл тыныс салу аппараты болып есептеледі. Яғни бұнымен бұл манометрмен яғни арнайы жаңағы дем жетпей қалған кезде бұл жерде арнайы сигнал беріледі. Сол сигнал берілгеннен кейін өрт сөндіруші өзінің жаңағы жұмысын аяқтап, яғни тазалауға шығуы қажет.
музейдің құрылуы осы оқу орнының іргетасын қалағаннан бастап бүгінгі күнге дейін қонақтарға, курсанттарға, басқа да осында оқуға түсем дейтін абитуриенттерге көрсету үшін әдейі арналған музей болады. Бірінші менің оң жағымдағы олар бірінші болған дегеннен басталып, бүгінгі жерде осы институттың басталғаннан бастап қызмет істеген 60 кісінің суреті, өмір жолы бар. Одан кейін менің арт жағымда Алматыда оқу орны тек қана әлі курс болып тұрған кезде бастаған Блинов деген Совет одағының батыры бірінші бастығы болды. Сол кісіден бастап қазіргі бастығымыз полковник Шәріпхановқа дейін түгел бастықтардың өмірбаяны менен суреттер орналасқан. Одан әрі қарай құрылу тарихы бірінші күнінен бастап, содан әрі қарай жүре береді. Бүгінгі күнгі институт факультеттердің еңбектері, ғылыми еңбек жолдар, көркемөнерпаздар үйірмесінің жұмысы, сосын қоғамдық жұмыс. Ең ақыры мынау менің қарсы алдымда тағы бір осындай стенд бар. Онда өрт болғаннан кейін қайтыс болған қызметкерлеріміз көп. Солардың суреттері, өмірбаяны, қай жағдайда қайтыс болғаны, сондай экспонаттарымыз бар. Енді нағыз мынау залдың ортасындағы бұл енді тарихи нелер, экспонаттар, насостар, өрт сөндіру насосы. Бірінші қолменен өрт беру PN100 деген насос, бұл тек қана адамның күшімен жұмыс істейтін. Одан кейінгілеу шыққаны қазірде бұл тек қана музейден ғана табуға болады. PN800 деген бұл енді іштен жану двигателімен жұмыс істейтін насос. Осылай ары қарай өндірісті біте береміз, институттың жұмысын пайдасы зор ғой деп ойлаймыз тарих. Кітап білім бұлағы, білім өмір шырағы. Ал бұл жер курсанттарымыздың білімін мейлінше терең шыңдайтын орын. Себебі әр курсанттың кәсіби маман болып қалыптасу үшін білім нәрімен толық сусындауы қажет. Ал бұл жер химия кабинеті. Химиялық препараттар мен лабораторияның курсанттарға толық білім алу үшін ауадай қажет. Төтенше жағдайға тосқауыл болар күш қажет жағдайда курсанттардың көмегіне жүгінуі мүмкін. Сондықтан кез келген уақытта мамандардың әскери әзірлігі болуы шарт. Ал бұл жерде болашақ құтқарушылар мына бір 4 қабатты үйді дереу өрттен аман алып қалулары қажет. Бұл оғландарымыздың тапсырманы қаншалықты жылда мәрі шебер орындайтынын байқады. Олар әр күн сайын жоғары қабаттарға шығып машықтанады. Мінекей біз жігіттерімізбен жалпы арнайы оқу жаттығуын өткізіп жатырмыз. Дегенмен өзінің қиындықтары да бар екен. Бұлмен біздің жігіттеріміз қазір өрт сөндіру жаттығуларын өткізіп жатыр. Яғни қызу жүруде барлық Көкшетау техникалық институтының біздің апталдай жігіттеріміз өрт сөндіру қызметінің өздерінің шеберліктерін көрсетуде. На кафедре ведутся две дисциплины, это именно спасательная и пожарно-строевая подготовка и физическая подготовка. На данный момент наша задача является обучение курсантов факультета очного обучения, а именно физической подготовки и по строевой подготовке.
На данный момент на кафедре имеется состав кафедры из 7 человек. Это начальник кафедры, один доцент, 2 старших преподавателя и 3 преподавателя. Также есть из числа курсантов, многие курсанты занимаются спортом, также выступаем по пожарно-спасательному спорту. Это один из видов, который мы выступаем в республиканском масштабе, это на чемпионате Казахстана. Также в данный момент готовимся, который на чемпионат Казахстана по пожарно-спасательному спорту, который будет проходить в городе Усть-Каман. Также наша задача является подготовка, физическая подготовка курсантов факультета очного обучения нашего института. Ел бағамы бекем болу үшін намыс пен төзімділікті қатар ту еткен отты оғландар отанға адал болу үшін. Өзгенің өмірі үшін өзінің жанын пида қалу үшін даяр тұратын адал азаматтар ғана осы салада еңбек атала. Демек, Көкшетау техникалық институтына оқуға түсем деп бел байлаған әр азаматтың ел тыныштығын қорғайтынына сенім мол. Мен осы Көкшетау техникалық институтына оқуға түсіп, осында оқып жатқаным өте қатты бақыттымын. Себебі бұл оқу орын Қазақстан бойынша құтқарушыларды дайындайтын жалғыз жоғары оқу орын болып табылады. Қазір кезде біздің алдымызда тұрған ең басты тапсырмалардың бірі бұл осы бізге профессорлық оқытушы құрамынан беріліп жатқан барлық білім материалдарын игеріп, оны болашақта осы жұмыс барысында өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстарын сапалы жүргізу үшін қолдану болып табылады. Осы арқылы мен осы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жолдауының негізінде болашақта елімнің дамуына барлық білім мен күш қуатымды жұмылдырамын деген сенімдемін. Мен Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі Төтенше жағдайлар комитеті Көкшетау техникалық институтының азамат қорғау қатарындағы 2-ші курс курсанты Жорабек Нұрсұлтан Баратұлы осы сәтті пайдаланып отырып, мен Оңтүстік Қазақстан облысы Шымкент қаласы Тасай ауылдық мекендеріне және де өз отбасыма, туған-туысқандарыма, бауырларыма жалынды сәлем жолдаймын. Я курсант первого курса, курсант Кимачев. Хочу передать пламенный привет своим родным, родственникам, друзьям. Сам я из Алматинской области, из Клинского района. Мен Көкшетау техникалық институтының бірінші курс курсанты Нұрмұхан Бекашев Тимур Болатұлы. Мен Ақтөбе қаласындағы жолдастарыма, тума-тустарыма және ең біріншіден ата-аналарыма сәлемін жолдағым келеді. Сіздерге көптеген рахметімді білдіремін. Мен Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі Көкшетау техникалық институтының 2-ші курс курсанты. Мен Атырау облысы Атырау қаласында тұратын туған-туысқандарыма, жора жолдастарыма, іні қарындастарыма осы сәтті пайдалана отырып жалынды сәлем жолдаймын. Мен Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі Төтенше жағдайлар комитеті Көкшетау техникалық институты күндізгі оқу факультетінің 2-ші курс курсанты Шәрбасқа Рысбекұлы. Осы кереметті сәтті пайдалана отырып, мен Оңтүстік Қазақстан облысы Шымкент қаласындағы ата-анама, барша туыс бауырларыма, іні қарындастарыма жалынды сәлем жолдаймын. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты мен жастарға сенемін. Мағжан Жұмабаевтың осы бір өлең жолдары жастардың патриоттық сезімін нығайтуға жетеді шығар деп ойлаймын. Бүгін біз Көкшетау техникалық институтының жалпы тыныс-тіршілігімен таныстық. Сіздермен бірге болған мен Мақсат Болатұлы. Эфирде сап түзе әскери патриоттық бағдарламасы. Мақсаттарыңыз айқын, көрігіндеріңіз жарқын болсын. Амандықпен жүздескенше.